Қарағанды қаласында Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы Владимир Лепеханы еске алуға арналған грек-рим күресінен жас өспірімдер арасында 9-шы республикалық турнир өтті. Байрақты бәсекенің қызықты тартысы турасында толығырақ тілші бейнематериалында. Владимир Лепеха классикалық және еркін күрестен КСРО спорт шебері. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы. Ол Қазақстан мен Қарағанды спортының дамуына орасан зор үлес қосты. Бір емес, бірнеше танымал спортшыларды дайындады. Грек-рим күресі олимпиадалық тарихы бар спорт түрі. Жастар спорт кешенінде грек-рим күресінен жастар арасында отандық танымал турнирдің бірі өз мәресіне келіп жетті. Республикалық турнир 9-шы рет өткізіліп отыр. Шақырылған қонақтардың пікірінше, жас спортшылар үшін мұндай жекпе-жектердің маңызы зор. Жарыстардан әрқашан сабақ алынып, тиісті қорытынды шығарылады. Бұл басқа аймақтардағы қарсыластармен тәжірибе алуға мүмкіндік береді. Біздің жарыс қазіргі таңда 2 күнге созылады. UV-дің правилалармен өтіп жатыр. 2 күнде бүгін 5 салмақ дәрежесінде күрестер болады. Ақтық сайыс кешкі уақытта жеңімпаз бен жүлдегерлер марапатталады. Грамотамен, медальмен және де сыйлықтармен марапатталады. Қарағанды облысының спортшылары жарыс қонақтарына бәсекелестікті көрсете білді. 14 жастағы Нұрлыбек Хамза спорттың осы түріне ағаларының жолын қуып келген. Шарада үздік деп танылған спортшының болашақта алар асуы алда. Былтыр осы жарыстан 3-ші орын алғанмын. Сол кандидат мастер спорт болдым. Енді алағасы ертең бірсе. Белгісіз. Турнирге Қазақстанның 9 облысынан 133-тен астам, біздің облыстан 10 спортшы қатысты. Жүлделі орындар 2007-2008 жылы туылған бозбалалар бақсынады. Жарылғап Жағыпар, Николай Шевелев, 5-ші арна.